Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Нұр Отан партиясы төрағасының орынбасары Бауыржан Байбекті қабылдады. Кездесу барысында праймериз қорытындысы туралы сөз болды. Бауыржан Байбектің ұсынған ақпаратына сай партия мүшелерінің 84,2% дауыс беруге қатысты. Оның 88% онлайн форматта өтті. Тіркелген 10,073 үміткердің 36% әйел, 29% 35 жасқа дейінгі жастар. Партияшілік таңдау нәтижесі бойынша 20,000-нан астам ұсыныс келіп түсті. Тұрғын үй қатынастары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, инфрақұрылым және көлік, білім мен денсаулық сақтау салалары қамтылды. Партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев праймериздің партия қатарын жаңғырту жолында сабақтастықты сақтай отырып, шынайы әлеуметтік сатыға айналғанын айтты. Ең көп дауыс алған 5 адам ішінде қарапайым ұстаздар, дәрігерлер, қарапайым жұмыскерлер бар. Праймериздің арқасында 41,000-нан астам жаңа азаматтарымыз партияның мүшелігіне өтті. Соның 1,000-ы нақты праймеризге қатысып, әрбір 4-ші азамат жеңіп кетті. Жалпы партияластардың арасында қызығушылық танытты, халық оны қолдап жатыр. Сайлау алды дайындық ретінде үлкен шаруа жасалды. Партияның орталық аппараты, біздің активтеріміз көп жұмыс істеді. Олардың барлығы мен ризашылығымды білдіремін, бірақ алдымызда әлі нақты жұмыстар толып жатыр. Соған дайындалу керек.